Қазақстан бір жақты тәртіппен 10 мемлекет азаматтары үшін визасы режим орнатады. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бұл мәлімдемесін Қазақпарат агенттігі жариялады. Бизнес байланыстарда кәсіпкерлердің халықаралық кооперациясын кеңейту үшін визалық тосқауылдарды жою қажет. Бүгінде біз Қазақстанда барынша жоғары инвестициялық белсенділік көрсеткен 10 мемлекеттің азаматтары үшін визасы режимді бір жақты бекіту турасында жария етеміз, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Қазақстан көшбасшысының атап өтуінше, бұл тізімде АҚШ, Нидерланды, Ұлыбритания, Франция, Германия, Италия, Малайзия, Біріккен Араб Әмірлігі, Корея, Республика және Жапония бар. Тегін оқитын студенттер саны артады. Білім және ғылым министрі Аслан Сәрінжіповтің мәлімдемесін Бақ.кз порталы жариялап отыр. Бізге мемлекеттің жоғары білім қызметтерін өтеуге қатысуының қандай да бір оңтайды саны керек. Меніңше капиталдық шығындар жайды айтар болсақ, әлдеқайда өзекті мәселе бұл мемлекеттік жекеменшік серіктестікті дамыту, жеке инвестицияларды тарту мәселесі болмақ, яғни корпустар, зертханалар салу және инфрақұрылымды дамыту, деді Аслан Сәрінжіпов. Сонымен қатар ол қазақстандық студенттердің 25%-ға жуығы бюджет қаражаты есебінен білім алатынын атап өтті. Ирландия тәжірибесі бар, онда барлығы тегін білім алады 100%, бірақ біз қаржы дағдарысынан кейін бұл жүйеге қатты әсер ететінін білеміз. Америкада мемлекеттің қатысуы төмен шығар, бұл жоғары білімге қолжетімдік мәселесіне кері әсер етеді. Мұнда бізге жоғары білім қызметтерін өтуге мемлекет қатысуының белгілі бір оңтайлы саны керек, деп басып айтты ол. Алматыда шылым шегудің таралу көрсеткіші соңғы 3 жылда 3%-дан артық азайған. Бұл туралы салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығына сілтеме жасап BNews агенттігі хабарлайды. Олардың мәліметінше мегаполисте 2011 жылы темекі тарту көрсеткіші 26%-ды, 2012 жылы 24.3%-ды, ал 2014 жылы 23.7%-ды құраған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше жыл сайын әлемде шылым шегуден 5.4 миллион адам көз жұмады. 2030 жылы бұл сан 8 миллионнан асады және темекімен байланысты өлімнің 80%-ы дамушы елдерде тіркелмек. 20-шы ғасырда темекі эпидемиясы 100 миллион адамның өмірін жалмаса, 21-шы ғасыр кезінде бұл сан 1 миллион адамға жетеді. Темекі түтінінің құрамына тірі ұлпан зақымдайтын 3 мыңға жуық химиялық зат кіреді екен.